Президент Қасым Жомарт Тоқаев халыққа үндеуінде білім беру сапасын жақсарту мәселесіне ерекше тоқталып, сол жолда атқарылар істердің ізін салып бергендей болды. Білімді ұрпақ тәрбиелеу ұстаздар мәртебесінің көтерілуіне тікелей байланысты екені белгілі. Қазіргі таңда ұстаздар мәртебесі туралы заң қабылданып, оқытушыларға ерекше көңіл бөлінуде. Нам педагогам очень приятно осознать. Бізге педагогтар үшін 2020 жылы ұстаздар мәртебесі туралы заңның қабылданғаны өте қуанышты. Көтерілген заңнамалар көңілімізден шығып отыр. Бұл жастар үшін де тиімді. Олар ғылымға бет бұруда. Жалақы көтеріліп жатыр. Жастардың магистратураға түсуге деген ынталары да жоғары. Президент халыққа жолдауында оқушылардың қабілетін айқындап, кәсіби бағдар беру саясатына көшуіміз қажет деді. Қазірде балалар инклюзивті білім беру жүйесі бойынша оқып, мектеп кезінен бастап машықтарын айқындауда. Не осы жарлықтың барысында көптеген ұстаздардың қуанышы жоғары көтеріліп жатыр. Өйткені мұғалім мәртебесі туралы заң, мұғалімдердің біріншіден жалақысы өсіп жатыр, содан кейін бар олардың статусы көтерілді. Сол секілді балалармен жұмыс жасау жолдары кішкене дұрыс ұйымдасқан жолмен жүріп жатыр деп ойлаймын. Білімді ұрпақ ел келешегі, ал ұстаздар кім үшін болса да ұлы тұлға. Айта кетейік, президент халыққа жолдауында алдағы 4 жыл ішінде мұғалімдердің еңбек ақысын 2 есе арттыруды тапсырған болатын. Тұмар Бабасанова, Сабырбек Шериязданов, Шохан Таукеев, Көкше ақпарат.